өткен аптада Ұлытау тобы қазақ еліне оралды. Әрине гастрольдік сапардан. Жақын арада біз Белоруссия мемлекетіне Минск қаласына концерт сапарымен барып келдік. Және де Түркия қаласына, Ескішехир деген қаласына түркі тілдес халықтарының рок-фестиваліне қатысып келдік. Фестиваль жоғары деңгейде өтті, дейді топ мүшелері. Оны мына көріністен де байқауға болады. Алайда бұл іс сапармен шектеліп қалмайды ұлытаулықтар. Өйткені Алла қаласа осы күздің күні сол Түркияны аралап үлкен концерттік сапармен шығайын деп отырық. Және де Араб Эмираттарында бірталай концерттеріміз болады. Сондықтан концерттерге қызу дайындық жүруде. Айтпақшы, Түркияда ұлытаулықтар жаңа құраммен өнер көрсетті. Олай болса, ұжымның жаңа мүшесімен таныс болыңыздар. Біздің топтың жаңа мүшесінің есімі Рим, біздің гитаристіміз жаңа. Максимнің орнын басқан гитаристтің топқа келгеніне бір ай болды, ал гитара мен Рим 13 жасынан дос. Привет. Осы жылы Алматыға келдім. Осы уақытқа дейін түрлі топтарда, түрлі жерлерде өнер көрсеттім. Ұлытауға қосылғаныма қуаныштымын. Топ жаңалықтары мұнымен тәмам емес. Жақында жаңа құрамдағы Ұлытау алғашқы ән баяндарын түсіреді. Жаңа күн деп аталады, новый день деп. Өзіміздің авторлық шығарма. Хронология сияқты жүреді. Біздің Ұлытаудың басынан бастап бүкіл жүрісіміз, гастрольдеріміз, іс-сапарлар, концерттік сапарларымыз барлығын қамтитын клип. Ұлытаудың Ұлытаудай өнеріне ғашық көрермен жаңа дүниелерді асыға күтеді.